Türkiye'daki zilzala kesinde kıyrağan üylerdi arşumen aynalısqan Qarağandılıq 15 kutkaruşu bugün oblıs əkiminin alğıs xatın aldı. Sondayaq eñbegimen jäne yerligimen erekşelenген tağı jüzdegen adam marapatka ye boldı. Ulı dala ұрпағына мың алғыс деп аталатын игі шара жайында тілшіміз тарқатады. Қарағандылық құтқарушылар 12 тәулік бойы бауырлас елдегі Нұрдағы қаласында болған. Алғашқынақ 3 адамды үйіндасынан алып шықты. Сондай-ақ екі бірдей ешілейтінің көмегімен 11 адамның мәйітін тауып, зардап шеккен 90 адамға алғашқы медициналық жәрдем берген. Ерлік ескерусіз қалған жоқ. Бүгін 15 адам облыс әкімінің алғыс хатын алды. Бұл мен бірінші международный поездкам болды. Шын айтсам, оңай болған жоқ. Руководствоға тапсырып, бәрін де бітірдік. Орысша айтқанда, закончили все до нуля. Туған туысқандарынан алғыс алдық және де жандармания деген ол полиция сол жақта солардан алғыс алдық. Бұл күні алғысқа бөленгендердің арасында дәрігер де, ұстаз да, металлург пен кенші де бар. Барлығы ел дамуы жолында аянбай еңбек етіп жүр. Оқушылар мұғаліміне, музыканттар тәлімгеріне, спортшылар жаттықтырушыларына рахметін жаудырды. Бес баламен далада қалған жалғыз басты ана да баспана алып берген жомарт жанға құрметін білдірді. Ал өзге этнос өкілдері болса, қиын қыстау заманда бауырына басып, барымен бөліскен қазақ халқына алғыс айтты. Бүгін біздің жүрегімізден қашқан, жалпы бабаларымыздың қалған аманатын қалдырған қазақ елі әрқашан да құшақтай, кез келген достарын, кез келген ұлтты қарсы алып осы жерде бірге өмір сүріп, бірге достық құрып жатқан елміз. Кем болсаң, кем болмайсың деген сол сияқты да, соның арқасында мүмкін біздің қазіргі жағдайымыз, қазақ елі, Қазақстан жері өркендеп келе жатыр. Мерекелік кеште жергілікті өнерпаздар ән мен жырдан шашу шашты. Сондай-ақ жиналғандар қолөнер шеберлерінің көрмесін тамашалады. Ардақ Асылханұлы, Сайлау Игіліков, Зарина Зұлпықар, Хабар 24, Қарағанды облысынан.